Сәлеметсіздер ме, оқырмандар? Бүгін сіздермен бірге алма бәлішін бірге жасаймыз. Ең алдымен 4 жұмыртқаның белогын ағын сарысынан бөліп морозильникке қоя тұрамыз. Төрт жұмыртқаның сарысына бір стакан қант салып, араластырып аламыз. Араластырып болған соң 100 грамм маргаринді үкіштен өткізіп саламыз. Осыдан кейін газдық етелді 2 стакан ұнға салып, електен өткізіп саламыз. Thank you.
араластырып қойған соң кішкене тестіміздің кішкене бөлігін морозилникке қоямыз. Енді табанымыздың жанын сары маймен майлап аламыз. Енді осы тестімізді формаға салып жайып шығамыз. Енді төрт алманы үштен өткізіп аламыз. Дайын болған үштен өткізілген алмамызды сығып, тестінің үстіне саламыз. Енді морозилникте тұрған белогымызды шығарып, жарты стакан қант салып, жақсылап соғып аламыз. Жақсылап араластырып алған жұмыртқамыздың белогын алманың үстіне саламыз. Thank you.
Бұны дайын болған бәлішімізді пешке жібереміз. Міне дәмді бәлішіміз дайын болды. Видео ұнаса лайк басып, подписка жасаңыздар.